Баршаңа сәлем, достар! Бүгінгі бейнероликте сіздерге Nomad Strategies деген хайп проектін қалай табыс табуға болатынын көрсетемін. Бірінші, достар, бізге регистрация өту керек. Пароль мына жақта, бір парольді төрт рет қолдансаңыз болады. Пароль безопасность және де пароль для выхода. Зарегистрироваться деген басты мәзірге өткеннен кейін сіздерге, яғни, dashboard көрсетіледі. Бұл жақта сіз инвестиция, ақша салу керексіз. Одан кейін енді, достар, бұл жаққа бізге ақша салу керек, яғни хайп проекттердің обычный интерфейсі бұл да. Перезарядка, отзывает, передача подробностей деген бар. Перезарядка деген түймені басамыз. Мына жақта BEP 20, TRC 20, BNB, TRX, осы төрт адресті таңдайсыз, қай адрес арқылы құясыз. Содан кейін мына жақта тип перезарядка сеть таңдайсыздар, қандай криптокошелекпен құятыныңыз. Тип перезарядка таңдайсыздар, қандай криптовалютамен құясыз, соны таңдап. Және міне, достар, қазір ғана 25 доллар құйдым. Ендігі сәтте бұны «Инвестируйте сейчас» деген түймені басамын да, мына жақта сумманы таңдаймын. Қазір ең бірінші бізде минимальный пополнение 5, 10, 100 доллардан басталады екен. Давайте мынаны таңдаймын. Сумма инвестиция, бұл жаққа мен 25 доллар деп жазамын. Инвестировать сейчас. Мен қазір ғана инвестицияны сәтті қостым, и мына жақта 3,25 доллар менің күнделікті табыс болып есептелінеді. Қайтадан «Панель инструменты» деген кіреміз. Қазір сәтте брокерский кошелекте менде 3,25 доллар бар. Бұны мен қазірден шығара аламын. Ол үшін «Отзывать» деген түймені басамын. И мына жаққа сумманы, сумма вывода, мына жаққа қоямын. Адрес кошелек қоямыз, BEP 20. Төмен жағына пароль безопасности жазамыз и «Поддержать» деген түймені басамын. Так, қате жазылды дейді. Так, төмен жағына пароль безопасности жазамыз и «Поддержать» деген түймені басамыз. Бізде ақша сәтті шықты деп көрсетіліп тұр: успешно снятие средства. Осылай, достар. Сұрақтарыңызды комментарийға қойып кетіңіздер. Келесі бейнероликте көріскенше!